Номер бірінші балалар көркем сурет мектебінде бұл күні 600-ге жуық жеткіншек тәлім алуда. Олар жыл сайын әр деңгейдегі суретшілер байқауларына жұмыстарын жіберіп отырады. Бұл жолы Мәскеуде өткен екі халықаралық сайысқа графика және кескіндеме техникасында орындалған жұмыстарын аттандырған жас суретшілер 15 жүлделі орынға ие болды. Организатором конкурса является Мосгаз. Он называется «Волшебная сила голубого потока. Мосгаз зажигает звезды». Это даже не конкурс, а целый фестиваль. Мы участвовали в нем первый раз. Всего было 12 участников с нашей школы. И трое наших детей заняли призовые места. Тема конкурса была довольно-таки сложная. Она была посвящена газовой службе. И роли газа в нашей жизни. Ну, наши современные дети не так часто сталкиваются с этой тематикой, но несмотря на это, благодаря нашим педагогам и тому, как они смогли эту тему преподать, дети с успехом справились. Жеңімпаздардың ең кішкентайы 9 жасар Илья көркем сурет мектебінде оқып жүргеніне 2 жыл. Қылғалам шебері болып, әлемге әйгілі архитектор атануды армандайтын баланың бұл ең алғашқы үлкен марапаты. Я учился в художке, потому что мне это нравится рисовать. Это вдохновляет мне жизнь. Я очень рад, что получил первое место. Я отправлял газовую службу в Москву и получил за это золотой кубок. Аталған мектеп оқушылары қатысқан екінші байқау шексіз балалық шақ деп аталады. 19-ші халықаралық балалар шығармашылығының байқауында ТМД елдерінен 2000-нан астам балалар мен жасөспірімдер қатысқан көрінеді. Бұл сайыста да жерлестеріміз оқ бойы озып шығыпты. Я участвовала в конкурсе «Детство без границ», который проходил в Москве. Я рисую с 8 лет. Я рисовала картину о путешествии в Египте. Аталған мектеп оқушыларымен ұстаздар алдағы уақытта да қылғалам құдіретін әлемдік деңгейде танытуға дайын екендерін айтады. Гүлсара Маликова, Досымбек Тоқай, Ертіс Информ.